Шарқылы құттықтау бағдарламасының ұжымы және жалындаған жастары бар, мейірімді жандары бар қазақ елі. Біз 150-ге жуық отбасының қуантып, әр күн той етіп жүрген қайырымы мол Қарекет қайырымдылық қорының 2 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз дейді. Алла тағала елімізде баспанасыз жан қалмағанша әрекет етуді нәсіп етсін дейді. Осы қорды ұйымдастырып, басқасына жүрген, екі әлемде де өшпес сауап жасап жүрген Гүлмира Мұханқызы анамызбен қолдаушыларымыз, өнер қырандары театрының басшысы Мадияр Серікбаев ағамызға және театрдың барлық мүшелеріне басымызды иіп, рахметімізді айтамыз. Алла разы, әлі алда Алланың арқасы және қайырымды жандардың арқасында қаншама кең дүниенің таршылығын көріп жүрген жандардың баспанаға қол жетіп, қуаныштарына көруіміз баршамызға нәсіп етсін. Ізгі ниетпен Шымкент қаласынан еріктілердің атынан Азамат Тұрсынқұлов деген екен.